Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін бізде қазір математика сабағы. Математика сабағынан бүгінгі біздің оқитын тақырыбымыз бір бағыттағы қуып жету қозғалысы. Яғни бүгін балалар біз бір бағыттағы қуып жету қозғалысына берілген есептерді шығаратын боламыз. Ол бір бағытта берілген жәнегі қуып жету қозғалысының жақындау жылдамдығын есептеу үшін біз v жақындау жылдамдығын табу үшін v1-ден v2-ні азайтамыз. Яғни мына екі жылдамдықты бір-бірінен азайтып табатын боламыз. Себебі мына шыққан адам алдыңғы адамды қуып жетеді. Немесе машинаны, немесе жәнегі шаңғышылар бір-бірін қуып жетеді. Енді балалар, біздегі тапсырма былай дейді. Төтенше жағдай жаттығу өткізілуіне байланысты Әлия мен Әжей бір уақытта өз үйлерінен қауіпсіз орынға қарай бағыт алды. Олардың арасы 200 метр болған, олардың арасы. Әлия 110 метр минут жылдамдықпен, ал әжесі 60 метр минут жылдамдықпен, яғни 1 минутта 60 метр жерді жүріп отырған екен. Енді балалар, әр минут сайын ара қашықтықтың қанша метрге кемитінін, Әлия әжесін қанша уақыттан кейін қуып жететінін анықтаңдар деп тұр. Ол үшін балалар біз жақындау жылдамдығын табамыз. Жақындау жылдамдығын табу үшін v1-ден v2-ні азайттым. 110-нан 60-ты азайтсақ 50. Яғни біздегі жақындау жылдамдығы 50 метр минутқа тең. Енді ара қашықтығы 200 метр болғандықтан 200-ді 50-ге бөлеміз. Сол кезде және неше минутта қуып жететіні табылады балалар. 200-ді 50-ге бөлетін болсақ 4 минут. Енді балалар, бізде бұл жерде әр минут сайын жәнегі қанша неден азайып отырады дейді. Арақашықтық қанша метрге кеміп отырады дейді балалар. Әр минут сайын 50 метрге кеміп отырады. Жауабын жазамыз. Әр минут сайын 50 метрге кеміп 200 жәнегі метр жерді 4 минуттың ішінде қуып жетеді деп жауабын жазасыңдар. Балалар, қазір кітабымыздың 23-ші бетінде берілген екінші тапсырмаға қараймыз. Бұл жерде былай дейді. Болат пен Серіктің үйлерінің ара қашықтығы 160 метр. Олар мектепке қарай бір уақытта шығып және бір бағытта жүрді. Серік 100 метр минут жылдамдықпен, ал Болат Серіктің артынан 120 метр минут жылдамдықпен жүрді. Неше минуттан кейін Болат Серікті қуып жетті дейді балалар. Міне, мына жерде мектеп, Болат пен Серік мектепке қарай шықты. Екеуінің үйінің арасы 160 метр болады. Бізге табу керек жәнегі кездесетін, неше минуттан кейін кездесетінін табуымыз керек уақыттан. Ол үшін балалар, сендер мына формуланы білесіңдер. v1-ден v2-ні азайтамыз. 120-дан 100-ді азайтам, 20 метр минут. Жақындау жылдамдығын тауып алып, ары қарай есептейміз. Уақытты табу үшін жәнегі 160-ты, яғни мына ара қашықтықты 20-ға бөлеміз. 8 минут. Олай болатын болса, Болат Серікті 8 минуттан кейін қуып жетеді. Жауабына осылай жазамыз.